Әлі Яндыран елді күптәрігеді тонығарды, дейбіл шынабады. Бүгін бойтақ елдерілік шағир Ресих ханнан фәмі композитор тәлгәт Шарипов ижайткен бұл ердәрі көңілдерден көңілдерге көсегер шай. Оларды ерламаған біргіні ерсі қалмандыр мұғайын. Бүгін шул ердің авторларының біріге, ядусы, шағир, драматург, әм журналист, Республикабыдың атқадыған мәдениеті мәткәрі. Башқұрстандың қолық шағыры Әнғәм Отнабай фәмі Шәхид Құдайбердин есімдегі премиялар лауреаты. Қызылтаң Республика газетаның әлікі мұхарирі Рәсих Нұрғалиұлы Ханнановтың ижад байрамы. Әйдегеді тәрен алқыштар мінен юбилярды сәхнеге сақырайық. Рәсих ағай, рәхим етіңіз. Ресейдағы әдебиет һәм журналистиканың бүтін жанрларында да ең ғылған өлшәне. Оның тарафыдан 20-нен ашу китап сұғарылған. Профессионал композитордармен бірлікте 200-ден ашу ер ялған. Ерларының бойтаптары түрлі конкурстарда еңіп, грампластинкаларды бүті елге таралды. Аудиокассеты һәм компакт дискларды сығарылды. Өфінің 425 елығына қаратау керілген конкурста еңген «Менің өфім Уралдың саф гүлі» деген ер байрам гимн етіп алу етілді. Һәм башқалабыздың ең зор майдандарында башқұрт һәм рус тілдерін де башқарылды. Рәсих ағай балаларды ұмытмай, олар тұрғанда ердар, пьесалар, хикейлер яды. Ұңғылдарда композитор Данил Хасаншынмен бірлікте түрлі ештегі балалар үсін башқұр, татар һәм рус тілдерінде ноталары менен екі китап авторы сардылар. Инде үсін сүхіне бірлейдер. Ошы китапта енген ердарды икенсі ханлы музыка педагогика колледжінде Башқұрстандың атқадыған мәдениет қызметкері Әмир Әбділханов етекшілік еткен Ян Шишме ансамбльде Бұр ихласлық мұнан башқара. Әйдеге де сәхнеге қыздарды сақырайық. Қаршы алығы әрі. Әрі сәхнеге юбилярды тәбриклер үсін Башқұрстан Ядуқсылар Союзы рейсі Башқұрстандың қалық шағыры Рауіл Бекбаевты сақыра бөді. Рәхім етеген, Рауіл Тұқпадылы. Байрам мінен, құрметті туғандар. Рәсих Ханнановты Башқұрстанда білмеген күші хиректір. Бұл әлі айттілерінді шындай ұңдырышлы, қырмызқалы ерінде тоғып өскен Егет, Қырмызқалының ұңған халқы әр тармақта өзінің қызмет ұңыштарымынан дан яулаған. Мұнда ұңған егінсілер, малсылар, яшай. Мұнда сүгілдір өстіріп ұшы Қырмызқалы районынан бүгін республикала башланды.
Һәр райондың уңыштарын ердің гектарынан күпме иген урып алу, күпме мал үстіру, күпме һөт һау, күпме сүгілдер алу һәм башқалар, һәм башқалар шундай күрһәткестәр буйынса билдәләйләр. Бұл яқтан Кырмыскалы районы, Кырмыскалы халқы республикала иң алдыңғы урындарды билей. Әгәр дә район гектарына күпме язушы, күпме шағир, күпме драматург бирген деген күрһәткес буенса бағаланһа, Кырмыскалы районына тиңләшүсе район бүген республикала булыр ине микән? Бүгінгі юбилярға 75 яш беруі қиын. Ол әлі лә егіттер хымақ. Ләкін бұна ішіліген іштеріне байқау яхаған, оның китаптарын барлай башлаған, ұсыннап ташындай тау-тау іштерді ішіліген күші 75-ке бәлкі еткендірді деп ойлап қояған. Рәсих Ханнановтың бик матур сифаттары арасында мин айыру сабына ушы ике сифатты, уның уңганлыгын, эш хиюсәнлеген һәм максатка тугрылыгын айырып әйтеп китеринем. Ул бер вакытта ла дан артыннан кубаны, үзенең эшен белде, нинди генә яваплы эштәрдә эшләһә лә, үзенең бахалкылыгын югалтманы. Һәм шуға күрә бына ул бүген үзенең 75 яшендә шундай уңыштары менән үзенең укучылары алдына сыга, үзенең якташлары алдына сыга, үзенең Башкортстаны республикаһы алдында хисап бирә. Кадерле безнең каламдашыбыз Расих агай, һине барлык Башкортстан язучылары исеменән бүгенге улы тантанам белән, байрамым белән, ихлас күңелдән котлайым. Әйдә бергә-бергә ошы иҗат дөньясында халкыбызга хезмәт итәргә язгым. Укучыларым һинән яңадан яңа сүзләр көтә, яңадан яңа йырлар көтә, яңадан яңа китаптар көтә. Һин уларды әле киләсәктә тагыла куандырасақ хым. Рахмат сиңа, яңы үрдәр сиңа. Атамир Хүйбет Әбрика үсін президент хакиметі һәм республика хөкүмәте исеменән Башкортстан республика хөкүмәте бүлек мөдире Буранбай Рәфгат улы Күсәбаев һәм шулайық Башкалабыз Өфе қалаһы хакимиәте исеменән котлар өсен Өфе қала хакимиәтенең гуманитар мәсьәләләр бүлеге начальнигы Ришат Хаҗигали улы Сабитов саҡырабыҙ. Рәхмәт әйтәм. Уважаемый Расих Нургалиевич, от имени правительства Республики Башкортостан и от себя лично искренне поздравляю вас со знаменательным юбилеем вашей жизни, 75-летием со дня рождения. Благодаря организаторскому таланту, преданности избранному делу, высокому профессионализму вы достигли значительных успехов в журналистике и литературе. Начав трудовую деятельность переводчиком в редакции Кармаскалинской районной газеты «Трудовая слава», вы прошли большой путь до главного редактора республиканской газеты «Кызылтан». За годы работы в республиканской газете «Кызылтан» показали себя способным организатором, сочетающим высокую требовательность к себе и товарищам по работе. Многогранен ваш литературный талант. Вам с успехом удается писать рассказы, новеллы, поэмы, повести и романы. Вами написано более 17 пьес, музыкальных комедий. Многие из них большим успехом шли в театрах Башкортостана, Татарстана, Узбекистана, Киргизии. В этот торжественный день выражаю вам признательность за ваш многолетний труд и беззаветное служение своему народу. Искренне желаю вам крепкого здоровья, творческих успехов, вдохновения и благополучия. Премьер-министр правительства Республики Башкортостан Рафаэль Ибрагимович Байдавлетов.
Бізді ұқытушыларды үйреттілер бітінде. Ерді үші тән ұқшаға авторын бәл қатерлі, есімін қатерлі, фамилияң қатерлі. Мотор ердар ешетілгес қатерліп көйді. Расих ағай, Хамнанов. Сонан, еш бойынса түрлі істерді, іштерге тұра келді, ұқытушы болып іштегенде, завуштарға қара көре тұрғайным, бір завуштар Расих ағай әдге ұқшаған. Серьезно, основательно, хабар хуйлай, ипляп кене, кенгестер гуре. Иң мүхімі, аны мен завушынан кенгестешіп була. А директор мен кенгестешіп болмай, ол ұшына-ұшына үшлеп бітті. Шуға, ұшындай завушты қатырлай бүрейінім, бір заман совещанияларда бірге ере башлағас, әді көріп қалдым да, теге завуш менен ұқшатып бұдым. О, завушқа ұқшағандар редакция тирәнде үшлей. Точно білмейін бітенді. Бір елді Ерсі шағыр, екінші ерді әді көріп қалдым бетенде. Завыш, но журналист қайда екен әлі білмейм. Бір заман ең ауыр осырда құлыз кетті біздің ең авторитетный газеттардың біріңде. Бүгін мен әлі республика кемелінде газеттар көп. Республиканский тип өздерін сағаралар өтіне әуіл вақытта әдейіне. Мұнауында ұлтырғандар бұты әлі біле, үз газет. Соның біріңде Теге мен қатырлыған завуш ағайлар, ердің авторын едәксетіп көзілдар. Мұна шында мен баяғы түрлі образды бірге ұштым да, ескеттенді. Мен әтен мұна әбет, ниндай кіші. Шуға, Арисек ағай, хед көптерге өзегердің ұшындай тұрмыш жылы ғызменен, ұшындай ижады ғызменен зор мисал, үрнәк болып тұрағыз. Артығында шулай тұп, бізді қуандырағыз. Хед бік мотор, біздің үшін теге тәрбиеуи аспект деп айтылар бит оқытушылар шулай болып тұрады артығында шулай болып қалығыз тірі мотор лайықлы аспект болып бізге қызмет етіңіз рахмет сізге уважаемый Расих Нургалиевич я прежде должен передать искренние поздравления главы городского округа город Уфа Павла Рюриковича Качкаева и городского совета Ирика Газидовича Нигматуллина. Рауил ағай бая бик дөрес айтты. Расих ағайдың бик бай тауған ері бар, қырмақалығы бар. Мен үстеп шыма айтырынем Расих ағайдың икенсі тауған ері бүйік ватаны, оның үфігі бар. Ол шол үфілі журналист болып, үзен әзірләген сол үфіле ол мына оқушыларына сондай көңілдеріне етерлік етіп драмалар, пьесалар, спектакльдер жазған, ердар жазған, шиғырдар жазған. Соның үстін Расих ағай үфілер сізге зор рахметін білдіре һәм ұлы юбилейіңіз ғұмырыңыздың көркем байрамымен қайнар құтлай. Сізге құрыс тайнықлы саулық, ұзын ғұмыр, ижади ұлхан тілеймін. Рахмет. Құрметті юбилейіңізді Башқұртстанның халық Ресейдің атқарымына дискі Тәнзиле Уденбаева һәм Башқұртстанның халық артисі Салауат Юлаевтың дәулет премия лауреаты Ғали Хамзин келген. Рахмет сізге. Yeah.
Сесил тебе на мне за мандаш, ты перемилил мне за мандаш, так тебе, сынки без бик, аур елдар, да, я шаган кишлер, узак елдар, улда, флайт минда, митсах маш райында, улык тырмыскалы райында, мәселен, шулык бірге интеккен кишлер, хэм ижаткала бір замандарак келдек, мне тұрып-тұрып, узара хилешкенде аптырап тақвайабын, нисек біз шын вақытта исен қалдық икен, Нисек біз әлі мені қылай олысылар болып кеттік екен дейіп. Сөнке біздің мені ижаттардала, көп сұрақта шул елдар бетін сағылдырыла. Сөнке өзекке өткен елдар тыл, біздің тылда батырлықтар көрсеткен шулы. Апайдар, әсейдер, бабайдар, балалар. Мені шулардан біз бір яққада сетке кетелмей білдірейді. Сөнке ол біздің ижатымызда ол болырға дейш. Онан ойынды мен ижатыңын айтмасын, оның бик ғайлі. Әбет енді бек тату, бек бірдәм, олар бұл әйешейдер. Қатта мен бек көп кісі түгілдір, мұна олардың екенің етәкләшіп ерудәрі әр вақыт менің көз алдында. Сүлке бір-бірін әліл олар нығытып ярата тұрғандардыр енді. Шолай бір-бірін қазірләйдер, хақылайдарды. Олың сәлемәтлігі әйбәт болған. Яңынан-яңы изазы ұштарға ерішін, яңынан-яңы бүтті жанырдала іштәрі мүнен бізді шатландыр қанені. Әкедей Рәсей Ханманов ұлған бұаттың 56-сы елінен журналистер сайында ағыза болып тұрған. Әдепті құтларға Башқұрстан журналистер бірігі рейсі Әнәк журналының баш бұқарері Марсель Салимов, Матбуат бойынша Республика идаралығы етәксенің бірінші орынбасары Фәнил Қодақаев, Қызылтан газетінің баш мұхарирі Фаил Фатхиддинов, һәм ерағараларды яқын етіп, Қазан қунағы, Ватаным Татарстан газетінің ілікке баш мұхарирі, һәм Татарстан құрылтайы депутаты Мүнир Әғлиу үлін келіп еткен. Әйдәгі оларды сәхнеге сақтайып, һәм үлбей. Әрі әсір екен. Журналистар енді олар түрлі профессия кешілер болырған мүмкіндер, әмә Расих ағай өзінің нашу тәуелі ғойылған тәуе түгіл, екенсі, хүнеріне ғымыр бойы толыр қалып, ғымыр бойында шул бізің матбуатқа қызмет етті. Хәм шул арала, ол енді өзінің бүгін хынап кетілген көп мәсәрлерін жазды, ерзарын, драмаларын, хәм басқаларын. Ол сынақта мұна ол бүті кішкелі олай берілмейдір, сүнкі кімдер бары бір іші білен мауып кетіп, ижатты ұната, кімдер енді ижатқа кетті. Амына екі түрлі алып бару, ол ішіне берілгенлік бір білдәхі деп ойлаймын. Екіншіден, мұна мен айтамын, бүтінде ұнап тұрмаймын, амына еліне, халқына берілгенлік бір нәйі көрсеткіші. Бәлкеге бір мысалдан кетіре айтамын, бәлкі ол бәлкеге де түгілдір оның үшін, сүнкі ол оның шул әсері үшінде көп жылдар ішегенімен білем. Салат Юлаевтың күрештерші, оның мұнан 25 жыл Рагербек қарғағында қатырға отырған Қазафар Мұсаевтың тұрмыш жылын үйреніп, оны бұл енді тарихи мағлұматтар бет Қазанызға қаршы бек әз ұл тұрала. Нашыларды үйреніп, енді ол песі еңі жазып бүттім тені бұғай. На бір интервьюінде мен шулай деп оқыдым. Сынап та ол зор іш. Мұнда енді біздің мына идаралықтың приветствен адрес бар. Пенсилға кеше мына шул республиканың аптысын қорап, может, сонда дірек темалар тауып, неге тауып, фікір не деп. Қонаққа барға. Әйе, мына шулай аптысын бұлай кіретілей. Қызыл таң газеті Башқұртстанның мәдени тарихында айырым орынны билеген басмаларының бірсі. Шушы редакция коллективында Башқұртстанның халық шағирлері Мәжит Ғафури, Сәйфи Қудаш, Әңгәм Атнабаевлар өзлерінің қаламларын шарлағандар. Шушы редакция коллективында
Нәжиб Асанбаев, Денис Исламов, Суфиан Паварисов, Тахир Ахунджанов, кебек язучылар, ижады сынау үткәннәр. Бу исемлекне бөтен Төрки дөньясына танылган фән кешеләре белән дә дәвам итәргә булыр иде. Менә Расих абый Ханнанов шушындый иҗат әһелләренең берсе ул. Кызылтан һәм Расих абый Ханнановны бер-берсеннән берничек тә аерып булмый. Барыбызга да билгеле булуынча, 60-нчы еллар башында безнең илдә милли матбугатка карата төрле хәтәр һәм салкын җилләр исә башлый. Партия оешмасының лидеры буларак, Расих абый шушы хәтәр һәм салкын җилне туктатырдай гамәлләр кылуны оештыра һәм редакцияны, редакция коллективын саклап алып калуга зур өлеш кертә. Ул заманда җир шарында татар телендә бары тик Кызылтан гәзите генә көндә чыга торган аерым юридик статуска ия булган гәзит булып кала. Татарстанның социалистик Татарстан гәзите дә, хәтта ул да дупляжга әйләнә. Менә без әйтәбез, Расих абый Кызылтан гәзитендә 33 ел эшләгән дип. Бер уйлап карасаң, бу дөрес фикер түгел. Кызылтан гәзитеннән Расих абыйның бер вакытта да аерылганы юк. Ул һәр вакыт безнең белән фикерләшеп, безгә үзенең киңәшләрен әйтә. Безнең шатлыкларга куанып, безнең хилафлыкларга киенеп, ул яши бирә. Һәр вакытта да бергә булып, бергә калып һәм бергә яшик. Тупхан Силдарда мин менә мондай гына бик кыска гына шигыр язганым. Расих Ханнанов Кызылтан гәзитенең редакторы булган вакытта Р. Ханнанов язучы ла, журналист та һәм түрә. Кызылтанда эшләһә дә һәнәкте якын күрә. Ул шул тиклем нык якын күрә һәнәкте. Кызылтанда эшләгән вакытта оксаны, зарплатаны Кызылтаннан алды. Һәнәк өчен эшләп йөрене. Һәм шул вакыттан бирле ул безнең журналның редколлегия узахы. Кызылтанда Расих Ханнановты пенсияга озаттылар да котылдылар. Ә бына һәнәктән аннан һаман да котылып булмай. Ул һаман да редколлегия узах, һаман да керек узах. Кадерле дустар, Башкортстан журналистлар союзы Расих Ханнановтың бик җитди журналист булуын искә алып, уны бик җитди бүләк менән наградлай. Менә ул Башкортстан журналистикасына зур өлеш индергән өчен Расих Ханнановты почет грамотасы менән бүләкләй. Менә шул бүләк. Расих Ханнанов баетләр битендә 59-нчы елдан бирле Башкортстан журналистлар союзына бик әйбәт итеп, бик ихлас взнос түләп килде. Һәм буна шул түләгән взностарын бөтәһендә кире кайтарып бирәбез. Башка союзларда минең эшем юк, әмма ләкин Башкортстан журналистлар союзы алдында Расих Ханнановта бер тиндә бурысы калманы. Расих Ханнановны башына түгел татарстанда бик яхшы беләләр. Драматург булып та, бик күп яңа җырлар автор булып та. Шулай әйтәсем килә, Кәрим Тинчурин театрында, безнең инде ул дәүләт театры, аның «Имансызлар» дигән пьесасы бик зур уңышлар белән барды. Аннан соң аның әле «Ике алкыш күләре» дигән җыры 89-нчы елда Татарстанда иң беренче урын алды җырлар конкурсында. Безнең Татарстанда һәр көн диярлек радио телевизияның ике алкыш күлләрдә, Әнкәй, Казанларга барасын бар әле дигән җырларын һәм тагын бик күп җырларын тыңлыйлар. Хөрмәтле Насим Нургали улы,
Россия татарларының милли мәдәни мәктәбе советы, бөтен дөнья татар конгресс башкарма комитеты сезне 75 еллык юбилеңиз белән ихлас күңелдән котлап, киләчәктә һәр вакыттагы шәфиятка һәм иҗат зат булып калу телим. Башкортстан Республикасының нәшрит үче Кызылтан газетасының киң катлам җәмәгатьчелек арасында зур абруй казанында сезнең өлешегез бәйләп бетергесез. Сезнең талантлы һәм фидакар эшләрегез Татарстан, Башкортстан халыкларының рухи тормышына, аларның тугандар дусына хезмәт итә. Рәхмәт сезгә. Сезгә сәламәтлек һәм иҗади уңышлар теләп, Россия татарларының милли мәдәни мәктәбе советы рәисе, бөтен дөнья татар конгресс башкарма комитеты рәисе урынбасары Ринҗил Вәлиев. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле Россия дустыбыз, минем өчен син әллә кем, абием да, стазым да. Синең белән күрештем мин яшьлегемнең бер язында. Уфа шундый матур иде, анда алтын кызлар иде, алтын кызны алтын иткән, ашык иткән кызлар иде. Данлы шанлы Уфа кебек, дан күлмәнең син дә кидең. Ул чакларда ханнан түгел, Кызылтаның ханы идең. Яны иде бу гәзитнең, ханы идең, шаны идең. Хан булсаң да масаймадың, халкыбызга башың идең. Хан булсаң да ханлыгыңны әйтмәдең син шәрран язып. Матур җырлар яза дип, әй мактады сине халык. Мақты хаман мақтап тора, әдәм түгі қырмысқадыр. Халық ара дуслық үшін, милләт үшін тыршадыр. Бәйшіннан да қырмысқалы егітләрі, еш кем түгі қырмысқада. Мен үзімді қырмысқадай өрнек әдәм шул ұстадан. Исән болса бұл қырмысқа, мәңгі балқыр Уфаданы. Уфаларыны үшті атысын, ханнан атлы аның ханы. Құрметлі Россия ағай, тілді ердарығыз мінен, яқын дұтығыз, Ресейден атқаданған Башқұрстанды қалық әртісі Зәки Мәхмұт құтлара келген. Әйдегіз қаршы алайық, рәхмет етегіз. Құрметлі Үлфі Дәулет Сәнғәт Академия оқытушысы Фирдус Шәрәфуллин. Құрметлі тамашасылар, Расих Нұрғалиевич мінен біздің ижады дуслық бик әллә қасан алыстан алыстан килә. Бүген менән Талғат Шарипов һәм бит үз туган дигән күк ул Талғат Расих дустын шигырьләренә йыр иҗат итә. Аның күп кенә йырларын мин беренче булып башкарып үз репертуарыма алдым. Менә бүген инде ошы йырлар арасыннан берһен һөйгә тәкъдим итәм. Ул йыр темаһы менән Бұлайрақ, Яңғырай, Расих әфенді башқұрт һәм татар халқына ысын көңілімілен қызмет еткен ижат кішіхі һәм ұшы әлі башқарыласақ ер Қазанға болған, Татарстанның баш қаласы Қазанға болған қарашты ұл ұшы шиғырна қалған һәм Талғат Чайып ұны ижат еткен. Солай етіп, Қазандарға барахым бар әлі. Oh,
Расиф абай Ханнановның иҗаты һәм эшчәнлеге мине бик кызыксындыра, чөнки ул бик башакатлы журналистик хезмәтен иҗат белән бергә алып бара белгән сирәк шәхесләрнең берсе. Күп кырлылыгы сокландыра, аның мәзәкләре дә бар, проза белән шөгыльләнә, драматургия белән дә һәм бик әйбәт журналист. Менә шул журналистның күп профильле икәнен беләбез, ләкин шундый иҗатта да уңышларга ирешкән һәм журналист уңышка ирешкән уңган шәхес буларак бик кызыклы. Һәм мин шушы шәхеснең дусларын һәм аның иҗатын тормыш юлын тагында тирәнрәк белергә дип бүгенге кичәгә килдем. Хөрмәтле дуслар, әйдә бүрелә бераси гайдын яшьлек елларына барып кайтайык. Иң беренсе ерен ул композитор Тәлгат Шәрипов менән туган авылында Кырмыскалы 1956 елда ятқан. Бірге район мәдениет районының директоры, екіншісі район газетінде журналист болып ішлеген сақтарды. Олардың бірге ижат еткен ердарын ең бірінсі болып Тәлғат Айдың тұрмыш ептеші Фақия апай баштыра. Әйдегі қайыр сәхнеге Шәрипов тәрбиеден сақырайын. Расих білен біз, аның туған ауылы Қырмыскалыда тұрмыштық енді. Өне армиядан қайтқас. 54-нші жылы екен ол. 54-нші жылы бұғай. Мен қателемейін де енді. Көптен бет. Мен 53-нші жылы істерді мақта, шырайым уақытта жазған едім аға. Оның сөздеріне шынаны қайтқастан сұрап алды мен де. Мен айтамын жыл. Мен де бар. Шындай сөздер дейді. Сен ұтма. Сен ұтма қайыр 53 жылы яшап етайынды ол. Ана на бүгін яқа көрсетер, әрі іштісіз. Бұл, шыма еттіріп, Расих бірін жазық, қазір біз жазық ұшадық, жазық ұшадық. Қазір бінім, аның сөздеріне 50-60 жыл бардыр енді, аны санап болмай әлі, үшінші күнгіне тағын, тағып алдым әлі, жазық құрған мен. Әлі, қоманда, әлі, сиғап мұна біздің қарып, тағында сиға әлі, әлі. Ты компакт дисек, компакт дисек. Вот, команда это бизнес жарга тоган куп ярлар али куп. Талгатка зур рахмат айтасым килә. Бик яхшы кешеләр менән, бик һәйбәт, бик акыллы бүтән кешегә нимә әйтәм, акыл бирә торган кешеләр менән сораштырган тату семьялы матур балалар үстергән семьялы кешеләр менән таныштырган шуның өчен мин ысын күңелдән Талгатка рәхмәт әйтәм әле. Расих Нургалиевичка шундагы сәксәкләр тиклем елдар яшәргә, матур иттереп яшәргә, һаман да дус булып яшәргә теләкләр теләйм. Кыш буйдарына төште,
Бір дәрекетіне сүрпіз. Шарипов сар яғынан. Шағир, журналист, Раси Хананықтың ижадын бек нық яратам. Шынысын, шынды оның хейбет шығырдарын, ердарын, өте деп ерлап үйрем. Қыдым ерлай оның ердарын, Раси Хананықтың. Ол шынды матур кеші ол, шынды матур дұр шәхіз, шынды матур ғайлә тұтқағы, матур деп ешейдер. Лицейн кемен, қыздағы ұлдары менен, дейендері менен, ол мене китабын да біле кеткен. Мүкіп бен мен ұлға жадына, өзіне ғашық кешімін. Мен біна уалып жылды уаққан еттіп, мәлі өзден Расиханнан ұлттың кісеріне келіп еттім. Сүнке шағира боларақ келі оның жады көңіліме уаққан, бігірек те ердары, қалықсан, сондай мұңғы ижад. Әуін ғырбағы дәрі енді біна мен бек өрәнді бұл қиым, әлігі бақытта біна ұяңы сыққан. Әр бір дұрт еліқта шығылдың кем фәлсәфәуі фікір, бек дұрты ғылар, мату фікірі үйдар еді. Хәм мен Расиханнановтың ижады біна танышып барам, ол бетінде прозаикта, публициста, драматургта, хәм бек мату шағын. Мен бұл кесенен ұяңы тұйғылар, ұяңы ұйдар, яңа фікірдәр алып қайтырған деп келдім. Тауған яқ, тауған тияк, әр кімге де қанат қоя бігіректе ижат кішілеріне. Әді Ресет Нұрғали ұлы, Далды Қырбыз Қалар байымнан, оның егәтлі қызметсіздерінен үлгі илхам алым ешенеге тәм еше егеді, ижат етәй егеді. Қырмызқа қырмыз қалы. Бұл үдердің асылын бәді тұрышылық, егерделік,
Хәмме қоршылықтарды өтеп, еңіп изге мақсатқа ерішу теңлай бәді. Педер сиялғай, қырмыз қалылары көлік, журналистикалы, әдәбия ижаттылы, түптен егіліп үшленеге. Хәдден қолдан сыққан егірміліп әйбәт китап, кептелерсе сәхдә тәбәргер, бұның сағу дәлелем. Қадыр мен иқлас көңілден, сәхнеге яқташтарығызды, район хакимиеті өкілдерін, Қырмыз қалы районы муниципаль район советі рейсі Зүлфия Хамитқызы Құтлыеваны, район хакимиетінің іштер мен идара етушісі Фәрғәт Фәритұлы Құтлыбаевты һәм хезмәткә Дон район газетаһы мөхәррире Мидхәт Ғәндәлифұлы Рәжәпов саҡырам. Рәхмәт һеҙгә. Хәҙергә алҡыштар менән ҡаршылайыҡ яҡшылар. Хөрмәтле Расих абыйыбыз. Сез Қырмысқалы уңдырышлы жерләрендә туып үсеп, бүгенге көнне башҡалабызда йәшәсәгез дә, сезнең тамырларығыз Қырмысқалыдан айырылмаған. Бүгенге көнне сезнең шиғырларыгыз, жырларыгыз Қырмысқалыларға илһам биреп, яңы эшләргә өндәй. Һәм Қырмысқалылар сезнең йөзегезгә бер вакытта да кызыллык китермиләр. Бүгенге көнне Қырмысқалылар уңышларына Уфа қаласында Қырмысқалыларны алқышлыйлар, ауыл хужалыгындагы уңышлары өчен малчылар, игенчеләр һәм барлык кырмыскалы хезмәтләре үзләренең уңышларын сезнең юбилеегызга багышлыйлар. Шулай ук кырмыскалы янында йөрендә туып үсеп, яшәп киткән кешеләр дә бүгенге көнне сезнең җылы сүзләрегезне үзләренең күңел дәфтәрләрендә һәрвакыт йөртәләр. Расих абый, юбилейга килгәндә бүләк белән киләләр. Менә кырмыскалылардан без сезгә ат алып килдек. Рөхсәт итегез, кырмыскалылар исеменнән тапшырып китәргә. Монда атның исеме, адресы. Расих ағай, көп яштарға юл бердегіз, ижатқа үндәнегіз. Мен де өзім журналистикаға, һәм ошы ямғият іштәріне һеҙҙең көп әҫәрҙәре аша килдем. Һеҙгә ҙур итеп рәхмәт. Ә Қырмыҫҡалылар эшсәндәре һеҙгә бөгөн ошо символ итеп һеҙгә оло икмәк ебәрҙеләр. Рәхмәт итеп алығыҙ. Язушының, шағырының кім екенің білесін келсе, қояштан, айдан, жерден, ижаттан сұрай екен. Әгер де қояш айта екен, бұ күші үзінің нұрларын бүтін күшіге бірі. Әгер де ай айта екен, бұ күшінің жүзі, намысы менің жүзім кебік сау. Әгер де жер айта екен, бұ күші әр вақыт жерден нық басып тұра. Әгәрдә иҗат әйтә икән, ул бөтен тормышын халыкка багышлый. Менә шушы кеше язучы да шагыйр була икән. Мин уйлыйм инде бу сыйфатларга безнең Расихыбыз бөтен ягыннан да җавап бирә дип. Расих дусым, бүген 18 яшендә тан бер мәртәбә котлыйм. Киләчәктә дә иҗат уңышлар, тазалык һәм уңышлар телим. Расих ағай, бар ғаламға асық, һинең егітлігің, ерлігің, ләкин барыла біләмекен, оның санағын, ерлігін, тұрмыш дауылдары түрлі яқлап, мендей шартта ғынап құрахын, дұстар таянырлық ұшанысты, тек нығытағына барағың, көптәр хәрсақ өзен ойлағанда, Һин гонаһың гелән кеше тип, кеше өсөн утка һуға кереп, яшау мәғәнәһе эшем тип, кеше өсөн йәнең фида кылып, карап тормай ниндәй мәлеңә, керәһең һин бер ни уйлап тормай, кеше хәле, донъя хәленә, ердә яшау, өмөттәре арта, күрешкәндә, һиңә килгәндә, шунан да ҙур баһа бармы икән,
ышаныслы кеше дегенден. Бір мен тоғыз ерді үлесінсі елдің март башында, күдасқасы боранда, Сталин сәсіріп ауырып кеткәс, біраударды қуандырып, біраударды қайғыртып, біздің мәктәптә 7-8 класс оқушылары партия сафын нығытырға деп бамсамолыға енерге ойланық. Хәм күдасқасы боранда қырмызқалыға қамсамол райкомына кеттік. Бізді барха әләне күтіп тұрмайлар бұнда, Hizim kaygı yok dediler. Bizde de hizim kaygı yok yine bizde il kaygı hatıyoruz. Eğer de kabul etmeyiz hazır partiye raykomuna varalım deyip gittik. Birinci sekreter arttan yürüp sıktı Ferit Sahip Gerek Ulay Bıgas. Siz ana rayon kitapxanasına barıp yürüp duruğu bir ulaşırız. Biz onda barıp inhek Rasih ağay Kara Dingiz Flutnan hizmet edip kaytkan vakitine. Biz birinci mertebe bulasak yazılsını Шағырды, драматургты мұна ұшы райым китапханағында ұсыратты. Хәм ұшы ұсырасу біздің мәңгілік бұлып тұрып қалды. Ол бізді ешелге, ижатқа, хәм башқаға маяқ бұлып қала келді. Мен бұрынғы қатырды яңыртып, Расихағайдың ешін 50 ешке, 55 ешке ешертіп, 20 ешіне қайтары өсін. Элекке моряк буларак буга бүгүн кеш палундара деп халгарып турмайса Генге янына барып жатканда тилнес кеп жаткан башка үй бүлә ул тилнес. Рахмат, рахмат. Мәскеуде сатқан компактисті, Татарстанның атқарған артисті, танылған ерсі, Мәскеудегі кең белгілі Айқай ансамблі етекшісі Роза Хабибуллинаға көп ер башқара. Башқұртстанда оны әлекке Хиял ансамблі солистка боларак та һәйбәт белгілер. Ол бүгін бізде қонақта. Қарсы алайық. Рәхмет сізге, Роза ханым. Сәлеметсіз. Расих ағай, Мәскеуден сізге көмектіріп, сәлем, алып қайттым. Мәне біздің милли мәдәни мұхтариет жетекшісі генерал-полковник Расим Сулейман ұлы Актюриннан да сізге құтлау хаты алып келдім. Уважаемый Расих Нургалиевич, 75 лет – чудесный возраст. Именно после 75-летнего рубежа человек входит в умиротворенный, просветленный период жизни – Голова очищается от суетных мыслей, и красота мира переживается особенно остро. И в таком состоянии происходит настоящее свершение. Уже не размениваясь по мелочам, человек отдается тому делу, которое приносит ему радость и удовлетворение. Мы очень надеемся, что вы еще долгое время будете радовать нас, ваших поклонников, своим вдохновенным творчеством. Желаем вам здоровья, счастья и воплощения в жизнь всех ваших планов. Генерал-полковник Расим Сулейманович Акчурин. Мені мәрген гүл яратайды, матур иде оның көңілі. Біздің ерекләрге көшіп қолды, шешіп атар үшін.
Без Рашид Ханановтың ерларын ерлап үстек. Мен бүгін Рашид Ханановқа мен рахметлімін. Ол ең бірінші жыратта ол бик зур үшін мағанында өркеші. Осы үлкен яшқа мен етіп, мен ең бірінші сифат ижатшыла кеші боларға тейшіканлеген мен аңнаным. Мына бүгін аңнаным. Ол вақытта аңнапта етмегенімдір, еш вақытта. Мына мұстаяғай шулайыны, үлкен шейіні ең бірінші сиратта. Бұл бік мүхім сифат. Мына зур ижатшыларына ең бірінші сиратта кеші бола, шынан ижатшы бола. Рахмат мына бүгінгі Рашид Ханановқа. Аның ұшы бүгінгі тантанағын көріп, мен шул қасылым шатмын. Oh,
Әйкәдәй Рәсихағай, һеҙҙең шиғырҙарынан үҙенәҙе моң көй ағылтыра. Һеҙҙең шиғриәткә ғашиҡ булған кеше юҡтыр. Әллә беҙгә лә ошо залда ултырыусыларға бер-ике шиғырығыҙҙы уҡып ебтерәһегеҙме? Ҡарайыҡ әле! Рәсих Ханнанов! Мин әнәк журналы өчен шундай бер генә куплетәйбер язган идем. Күп сөйләүдән тел түгел, сүз үзе арып бетте. Сүзне ахыры пенсияга ибәрер вакыт итте. Шуның өчен мин күп сөйләп тормыйм, арыгансыздыр да инде. Үземә пародия язган идем мин. Шуны гына укып китәм дә, шуның белән эшне дә бетерәм. Берәүгә кирәк эшендә дан алу, икенчегә акыллыга саналу. Берәүгә кирәк җилкәгә атлану, икенчегә бугаз ярып мактану. Берәүгә кирәк модалы киену, икенчегә шуңа карап киену. Берәүгә кирәк зур иҗат газабы, икенчегә эшкәнең азагы. Берәүгә кирәк аракы шешәсе, икенчегә күршесенең бишәсе. Берәүгә кирәк түрәлек тәхете, икенчегә күрек булгау бәхете. Берәүгә кирәк хатынга табыну, икенчегә ялгызлыкны сагыну. Мин Мәҗнүнгә бер нәрсә дә кирәкми, чөнки буларның берсе дә эләкми. Рәхмәт. Үрәлгә рәхмәт. Һеҙҙең тәрән алҡыштар. Рәсих Ханнанов. Рәхмәт. Юбилярыбызны тәбрикләргә Талалған Ерсубы Башқұрыстанның халық артисткәһе Фәнүнә Сиражетдинова килгән. Тәлғәт Шәрипов музыкаһы «Һин онытма». Субтитры создавал DimaTorzok.
Расих Хананов белән бел. 30-40 ел башлык әдәбият бергә кулга култыкны эшләйбез. Мин әле судья вакытта юрист язмаларын Кызыл таңга бастыра идем. Менә монда Расих Хананов беренчеләрдән булып мине менің әсерлерімді бастыруына жәрдәм итті. Һәм шул 30-40 ел буе әдәби сатыр дигәндә, журнал бүлек мөдире, журнал редактор урынбасары, редактор булып менә һәр сак минем иҗатыма игътибарлы булды. Бүген килеп аны тәмам кысып котламай калуды мин гынаһ дип инәпләдем. Ул ихлас, асы, кешелекле кеше. Әле дә Якын теге бер туганнар булып сагынып сорашабыз. Без сөйләшеп сөйләбез бетмәй. Хәзер аның бүген юбилее шулай матур иттереп үткәрү өчен дип шатмын. Ул әле дә егетләр кебек генсырганып эшләй. Яқтары таланттарға байуында һәр қыуақ йырлай кидәр. Кешеләре тұранды әйтеп тұралай күгел. Хәдер һеҙҙе шундай таланттарҙың береһе менән тарыштырабыҙ. Ул Фәүзәт Ғиләжев. Үҙе йырсы, үҙе инженер, үҙе баянсы, үҙе ҡыҫҡаһы Тәлғәт Шариповтың ауылдашы. Әйдә, үҙең үтәле сәхнәгә. Ҡаршылайыҡ! Син бар дөньям калды
Рахмет. Кардашлер, ярмак сиешлер, сизге мин бик зор рахматым дайтам. Бүгүн шошундай шега килүбизге хам түзеп карап отурбузга. Сизге уңушлар тилим,
бәхетле болыңыз. Һәм иң мөһиме барыгызга да исәнлек телим. Акыллы кешеләргә исәнлеге булса, һәр вакытта да эше табыла, байлыгы да була. Мин үзем байлык яратмадым, һәм әрдә яратмыйм. Кеше адам чешергә тиеш шуына. Рәхмәт сезгә. Мына 45 ел булды, 46 ел бергә яшибез. Мин ул кешегә бер генә дә оламасыз, алардан бер нәрсә ишеткәнем дә юк, андый оламасыз дигән кебек. Бер-беребезгә уже бер кешегә әйләндек. Сезгә бик зур рәхмәт барыгызга да килгән өчен. Бу кеше начар кеше түгел вообще. Әбәд хөрмәтле дустар, Рәкисәбезне якты һәм илһамлы йыр белән тәмамлайбыз. Салават Изабидиевтан Рәсих Хананов үзенә язган "Бул дөньяны өзелеп ярата мин" дигән җырды Зәки Мәхмүтов башлап бирләй. Әбәд кушылып бирләй дустар. Танылған ядусы, шағир, драматург, журналист, Башқұрстандың атқадыған мәдениет қызметкері Рәсих Хананды юбилейімен тәбриклеу кесәре тамам. Рәсих Нұралиұлына құрыстай халық, ұзын ғұмір, ғайлә бәхете, ижади ұмыштар тілейік. Һәм дә оның сираттағы юбилейіндә осырашқанға тиклем тиген изге тілекте тілекті таралшайық. Ихтималы үшін рәсәк. Рәсих Хананов.